Атырауда ұлттық ұланның 55-46 әскери бөлімі сарбаздары тәжік ауған соғысына қатысқан боздақтарды еске алды. Қазақстан Республикасының жекеленген жиынтық атқыштар батальонының Тәжікстан Республикасынан шығару күніне арналған іс-шараға әскери қызметшілер, сарбаздар мен ардагерлер қатысты. Олар қан майданда қаза тапқан азаматтарды еске алып, мәңгілік отқа гүл шоқтарын қойды. Іс-шара әрі қарай 1 минуттық үнсіздікпен жалғасты. Мұндағы мақсат жастарға патриоттық тәрбие беру дейді. Ұйымдастырушылар айта кетейік, ерлік күніне орай іс-шара жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіледі. Сол кезде Псқару сатқалында 95 жылы 7 сәуірде 17 сарбазымыз қайтқан күні, және де 30 сарбазымыз ауыр жарақаттанып осында жағдай болған. Сол жағдайда біздер 7 сәуір барлық ұлттық ұлан әскери бөлімдерінде бүткіл Қазақстан бойында бойынша ол еске алып, осы шоқтарымызды қойып, еске алу шарасын жасаймыз. Сол сияқты өскелең ұрпақ, біздің артымызда ерген ұрпақ, жас сарбаздар біле жүру керек. Осындай шараларды ұмытпай жасай береміз.